Нағима Тілегенова бауыр еті баласын Асар шағынауданынан күн сайын осында алып келеді. 20 жастағы Жахангердің дене бітімі қалыпты көрінгенімен сөйлеу қабілетінен айырылған. Қам көңіл ананың айтуынша орталыққа келгелі ұлының көңіл күйі көтеріліп, өмірге деген көзқарасы өзгеріпті. Орталықта араласатын достары көп екен. Көп қиындықтарды бастан кешірдік. Ешқандай жоқ, 18-ден жоғары біздің балаға арналған тек қана психбольница деп айтады. А басқа мен басқа больницаның отделениесіне жатқыза алмадым. Неврологияға жатқызғым келді. Қосымша эпилепсиясы бар. Мұны қазір Құдайға шүкір осы келгеніне достар тапты, өзінің теңін тапты. Араласып жатыр, ашылып жатыр, тамақты жеп жатыр. Түсініп жатыр, бұл жалғыз емес екен, түсініп жатыр бұл. Өзіне ұқсаған достары бар екенін, өте мейірімді достары бар. Рахмет саған анашым орталығының жұмыс істеп тұрғанына 6 ай болған. Жығылғанға деме болған бұл жер мүмкіндігі шектеулі азаматтардың жылы ұясына айналған. Шараға арнайы шақырылған зиялылар орталықтың керек жарағын түгендеп жөндеуден өткізіп берген. Бізде 1600 мүгедек балдар тіркеуде тұр, бірақ негізі менің өзім есебім бойынша 2640 адам бар. Сол именно осы сал аурудан зардап шегіп отқандар. Сол кісілерге бізде 5-6 орталық бар. Ерекше жол, қасиетті жол деген, БОФ деген. Сол жерде 200 адамнан әрқайсы өзінің қызметін көрсетеді. Сондайға жетіңіздер. Орталыққа келушілер бір сәт серігіп алды. Елге танымал эстрада жұлдыздары көңілі жарым жандарды әсем әннің бесігінде тербет. Орталық мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арнап түрлі жаттығу тренажерлармен қамтылған. Мұнда дене қимылын қалыпқа келтіретін құрылғымен жүруге арналған турникет, массаж креслосы бар. Сонымен қатар орталықта логопед, дефектолог, психолог және ЛФК маманы күнделікті жұмыс істейді. Барлық балаға 9 маман қарастырылған. Біз 2017 жылдан бері, 2017-19 майдан бері ашылған орталықпыз. Міне содан бері міне жүгіріп келе жатқан жолымыз, мына 2018 жастан асқан балалардың, мүмкіндігі шектеулі балалардың орталығы болмағандықтан, мынау аналармен бірігіп, осы уақытқа дейін сол балалар мен аналар бірігіп отырып ашып отқан орталық бұл енді. Соның жалғасын тауып, мына 4 жылдан бері жүгіргеніміздің нәтижесінде биыл ғана менен осы көзге іліндім деп айта аламын. Мұқтаж жандардың ішінде аналар бірігіп деп айтып отырған себебім, менің өзімнің екі мүмкіндігі шектеулі балам бар. Сол екі балам үшін мен бастаған бастама қарасам, біздің қайда апарамыз? 18-ге дейін толып атыр, е, барлықтарыңыз білесіздер, 18-ге дейін барлық нелер толып атыр. Бірақ 18-ден кейін ешқандай мекеме ешкім бас қатып, осы балаларға бірнеке керек ау деген не жоқ. Тіпті жаңағы айтып отырған 16 орталығы бар, қоғамдық қордың айтып отырған. Ол орталыққа да біздің балалар бара беру, барлығы бірдей бара алмайды. Санаторный курортный лечение ештеңке жоқ. Сол себептен енді ең болмағанда біз мынау жұмыспен қамту бөлімінен биылғы жылы сынаққа жаңағы керек мақсатта пробныймен. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар өмірде шектеліп қалмауы керек. 18 жастан асқан балаларды қабылдайтын бұл мекеме келген азаматтарды бейімдейді. Жазу, сызуға үйретеді. Сурет салуға баулиды. Бастысы мүмкіндігі шектеулі жандар қоғамға керек екенін сезінеді. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Мәди Жаппарханов, Нар Ньюс.